айыртау ауданында 300 литр заңсыз алкоголь тәркіленді тәртіп сақшылары саумалкөл ауылының дүкендерінің бірінде құрамында алкоголь бар өнімдерді заңсыз сату фактісін анықтады тексеру сауда орнының иесіне тиісті лицензиясы жоқ екенін көрсетті 581 бүтілге тәркіленді кәсіпкерге қатысты қазақстан республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 463 жүз бабы бойынша кәсіпкерлік немесе өзгеде қызметпен айналысу сондай ақ тиісті тіркеусіз рұқсатсыз немесе хабарлама жіберусіз іс әрекет кеттерді жүзеге асыру бойынша материал жиналды облыс бойынша жыл басынан бері құрамында спирті бар өнімдерді лицензиясыз сатудың 237 жүз -ті фактісі тіркелді заңсыз айналымнан 8000 литрге жоқ алкоголь тәркіленді